Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін сіздермен қызыл мақпал тортының рецептісімен бөлісемін. Ең алдымен құрғақ ингредиенттерімізді дайындап аламыз. Електен өткізілген ұнымызға какао қосамыз. Қопсытқышымызды қосып, жақсылап араластырамыз. Осымен құрғақ ингредиенттеріміз дайын болды. Енді бөлме температурасындағы жылы айранымызға құрғақ бояғышымызды қосамыз. Және түсі қанық болу үшін мен гельді бояғышты қостым. Жақсылап араластырамыз. Енді бисквитімізді дайындаймыз. Бұл үшін жұмыртқамызға қантымызды қосып, миксердің жай жылдамдығынан бастап жақсылап араластырамыз. Әппақ болып осылай 2 есе ұлғайған кезде ерітілген сары майымызды қосамыз. Айран мен бояғышымызды қосамыз. Миксердің жай жылдамдығында араластырамыз. Енді құрғақ ингредиенттерімізді бірден салмаймыз. 3 немесе 4 бөлікке бөліп отырып, сала отырып, миксермен араластырамыз. Бисквиттің массасы дайын болды. Енді таразының көмегімен өлшеп аламыз. Сосын массамызды 4-ке бөлеміз. 4 ыдысқа бөліп аламыз, яғни 4 коржы болады. Төрт ыдысқа бөліп алдық. Енді пергамент қағазын, менде форманың диаметрі 22 см. Осындай видеодағыдай ойықтар жасап аламыз. Осы пергамент қағазына алдын ала дайындап қойған массамызды құйып шығамыз. Әр корждарымызды 170-180 градуста 15 минутта пісіріп аламыз.
Endi dayım bo'lgan ko'rishlarimizni as plyоnkасына o'rab, ovoz chiqishga 1 soatga solib qo'yamiz. Endi kremini dayındaymiz. Ol үшін сүзбелі өрімшігімізге қант ұнтағын қосып, жақсылап араластырамыз. Араластырып болды, қант ұнтағы толықтай ерді. Енді 33 немесе 35% крегейімізді қосамыз. Крегей міндетті түрде салқын болуы тиіс. Қою масса болғанша миксермен араластырамыз. Осымен креміміз дайын болды. Енді қоржындарымыздың шеттерін түзулеп аламыз. Менде осындай арнайы кальцонның көмегімен 21 сантиметр қылып кесіп алдым. Осындай артылған бисквиттерді блендермен немесе қолмен ағытып аламын. Мен осындай ашық жұлдыз насадкасын қолдандым. Енді кремімізді кондитерлік қапшыққа салып аламыз. Енді тортымызды видеодағыдай жинаймыз.
Енді торттың бетін әсемдеу үшін жаңа қалған қорждарымыздың ұнтақтарын бетіне ортасына сеуіп шығамыз. Дайын тортымызды тоңазытқышқа 7-8 сағатқа салып қоямыз. Осымен өте оңай жасалатын және өте дәмді қызыл мақпал тортымыз дайын. Видео ұнаса лайк басып комментарий қалдырыңыздар.